Тарихта оң бағасын тұрақты ала алмаған тұлғалар бар. Мен осындай тұлғаға Әбілқайыр ханды жатқызамын. Кезінде Әбілқайырды Ресейге Қазақстанды қосып берген сатқын дедік. Тіптен елбасымыз Назарбаевтың мен Әбілқайыр хан емеспін деген сөз де бар. Одан кейін тарихи жаңа деректер ашылып, ол Ресейге бодандықты бастап берген жоқ, ол қазақ халқының, қазақ хандығының егемендігі, азаттығы, теңдігі үшін күресті деген әңгіме шықты. Ақиқатында Әбілқайыр екі империяның ортасында қалған мемлекетті, қазақ хандығын, оның батыс бөлігін қайтсем аман сақтап қаламын деген тұлға. Біз Ресейге де, Қытайға да қарсы төтеп беретін әлеуетке ие болған жоқпыз. Сол себепті Әбілқайырдың Ресеймен жақындасуы ол ұжымдық қауіпсіздікті іздеген талаптан шыққан қадам. Ресейге арқа сүйеп, Ресейдің құрамында отырғандықтан қазақтарға тыныштық бермеген башқұрттарға, казактарға тежеу салу үшін жасалған шаруа еді. Қазір ана тарихи Әбілқайырдың хаты, қол қойылған келісім жаңаша оқылды. Оны Амантай Исин деген азаматымыз төп нұсқаға қарап отырып тауып алып келді. Ол жерде мен құлың боламын, мен сенің айдағаныңа жүремін, айтқаныма көнем деген сөз жоқ. Ол жерде сіздің қол астыңыздағы башқұрттар, оларды естектейтін ол уақытта, және олардың бізге маза бермеуі тоқтау керек деген сөз тұр. Сіздермен ынтымақтасып жұмыс істесек деген сөз тұр. Бірақ мықтының аты мықты, сол бір қағаз сылтауратып Ресей өзінің үстемдігін орнатты. Әбілқайырда мынандай сөз бар. Жайықтың суы кеуіп қалғанша дейді, біз бұл жерден кетпейміз деген сөз бар. Әй, мемлекетшіл болмаса, шын мағынасында осы халықтың билеушісі болмаса, ол ондай сөзді айта ма? Әбілқайыр сатқын емес. Әбілқайыр ол Ресейге бодандықты қабылдап өзін хан тағында ұстап қалайын деген адам емес. Әбілқайыр ол тұлға. Әбілқайыр хан сатты қазақ елін, ол өзінің біріңе қысы келді деген сияқты. Бұл қате ұғым. Бұл енді таза сол кездегі жағдай түсінбеушілік. Бірақ енді дегенмен сол кезде Әбілқайыр хан түсінгендер болды. Ол шағын 27 адам бекен бірден қолдап, сөйлеп, қол қойып, алғашқы кімге хаттарына, тепкілікке қол қойып бергендер бар. Бірақ көпшілік түсінбеді. Дегенмен осы күн, мына бүгінгі күннің ұғымында орыстың қармағына өтудің басы болды да. Енді Әбілқайырдың ұғымында ол тәуелсіз болғанда бір жағынан орыстың қарамағында, бірақ күшті мемлекет құрам деген үлкен ниеті болатын. Ол ниет ішінде жүзеге асқан жоқ, жүзеге асудың бірінші етапы болды. Мына қазақтар қарсы болғаннан кейін, қазақтың бас адамдары тек қана сол жерде қарсы болып қалған жоқ, біртіндеп бәрібір орыстың күші екенін ұқты, орыс мемлекетін оны түскін көрмейтінін ұқты. Бірақ Әбілқайыр ханды мойындамағандықтан орыс әкімшілігімен сепараттық келіссөздерге барды. Сөйтіп жеке-жеке ант берді. Міне ол сөйтіп іс жүзінде қазақ хандығын ыдыратқан, қазақтан бөлшектеуге ықпал еткен Әбілқайыр емес, қазақ элитасы болып шықты. Білесіз, өздеріңіз хандар да ант берді, сұлтандар да ант берді, билер де ант берді, жеке-жеке. Бірақ егерде олар олай етпей, біздің бас ханымыз, аға ханымыз Әбілқайыр орыстың протекциясын мойындады, біз енді соның қарамағында қазақ елінің адамдарымыз деген осы мемлекетті нығайтуға атсалысамыз десе, ол мәселе басқаша болар. Егер шын мәнінде Әбілқайыр ойлағандай күшті қазақ хандығы құрылған болса, бәлкім орыстың кейінгі істеген көп қысастықтар болмаған болар ма еді. Ішкі отарлаулар болмаған болар ма еді. Кім біледі? Оны дәл басып айтайын ғой. Дегенмен кейінгі бәріміз білетін қиын жағдайлардың көбі болмауға жауап емес еді. Өкінішке қарай солай болды. Бұл енді Әбілқайыр хан өзінің күшті хандықты құру мәселесін бас тартқан жоқ. Ол соңғы рет мына қазақ даласын өз арқылы басқару керектігін сол орталықтың әкімшіліктің алдында қойды. Ол ана Орынборды билеген генерал Нефлюевтің және ол сыртқы істер министрлігінен Петербордан келген тепкіліктің алдында оңаша сөйлесіп, бұған ол мойындатты. Иә, тепкілеп айтты, шынында қазақ өлкесіндегі мәселенің бәрін Әбілқайыр хан арқылы басқарылу керек деген мәселен. Нефлюевтің жеке-жеке сұлтандарды айдап салып отыратын бар, оны доғару керек дейді. Сөйтіп келісті. Ендігі мәселе тек қана сол тепкіліктің баяндамасымен орталық не істеу керек еді, шешім шығару керек еді. Әбілқайыр хан соны тосып жүрді. Бұл 48 жылдың 1748 жылдың
шілде айының соңғы кезі ғой. Бірақ сол кезде кім оның өзі бәрі бақталасы іс жүзінде саяси тұрғыда өресі шамалы тайыз ортақ мүддені ойнай білмейтін Барақ Сұлтан келді, өлтіріп кетті. Сонымен мықты қазақ хандығын құру, бір орталықтандырылған қазақ хандығын құру идеясы күйреп тынды. Одан кейін Неплюев әрине бұларды өзі арнайы баяндама жасайды. Мына қазақ хандығын мына Әбілқайыр сияқты адам келмесе басына ол түк емес деп баяндама жасағанда. Сөйтіп сол ішінде солай етті олар. Бөлшектерді 18 ғасырда хандықты жойды, біртіндеп Ресейге қосып алды. Сөйтіп біз білетін отар ел болдық. Одан кейін мүлдем сол Россия империясының бір айырылмас бөлшегіне айналып кеттік. Кез келген процесте біз анау қоғамаралық қатынасқа көңіл аударамыз, мемлекетаралық қатынасқа көңіл аударамыз да, ал енді осы процесті іске асыратын, оны жүргізетін жеке тұлғалар ғой. Олардың мүддесін біз ылғи көлеңкеде қалдырып қоямыз. Ал бұл процестің басында анау ар жағында патша, бер жағында қазақ елін былай қойған уақытта оның басында екі тұлға тұрды. Ресейлік тараптан елші Тевкелев, Құлмұхамед, ал бергі қазақ тарапынан Әбілқайыр хан тұрды. Бұл екеуінің өздерінің жеке мүддесі бар болатын. Жеке пендешілік, бастық, жеке бастық мүддесі бар болатын. Сазтөбеде Шымкенттің арғы бетіндегі жанындағы 300-дің басын қосқан үлкен жиналыс болды. Сонда кім ұлы таққа кім отырады деген әңгіме талқыға түсті. Содан Әбілқайыр хан ұлы тақтан дәмбесіп келген, осында Түркістандағы таққа отырам деп келген, өзінің айтқаны болмағаннан кейін, ұстаным өтпегеннен кейін, жағы жүздесу, кездесу, жиналыс бітпей жатып, аттын бұрады да өз елін тайып тұрады. Барған бетте ол енді Ресеймен келіссөзге кіріседі. Ол Ресеймен келіссөзге кіріскенде Ресейді алдайды Әбілқайыр. Ол айтады, біз Ресейдің құрамына кіреміз, мен қазақ халқының атынан келдім дейді. Білдіңіз ба? Оған ресейлік әкімшілік сенген, соның кейін, ой, мынау жақсы болды деп, Тевкелев мырзаны ол елші, Иранда істеген елші болып, Ресейдің елшісі болып, соны жібереді. Тевкелев сатып алу ісін, келісімшартты сатып алу, келісімшартқа сатып қол қойдыру әрекетін іске асырды. Сол жерде Тевкелев жағы түрлі сияпатын жасайды қазақтың билеріне. Белгілерде қазақтың билері мәз болып сатылады. Ең ақырында Әбілқайырды Барақ Сұлтан өлтірді. Барақ Сұлтанның Әбілқайырды араз болуының бірден бір себебі осы қазақ-орыс қатынасына байланысты. Барақ Сұлтан өлер алдында айтқан, мен қазақтың басқа сұлтандары мен хандары сияқты Ресеймен еш уақытта Ресейдің алдында жорғалаған емеспін, басым дейіп, деп айтады Барақ Сұлтан. Ресей мынау шығыстан атқан таң, күн, Ресей болмаса, Совет үкіметі болмаса, біз ел болмайтын ек, жұрт болмайтын ек деген әңгімені тоғару керек. Ұят болады. Егер де біз Ресейге қосылмасақ, Совет үкіметінің реформасын басымыздан кешірмесек, біз қазір 50-60 миллионға таяған халық ұлт болар едік. Біз өз жерімізге өзіміз ие болған ұлт болар едік. Мен оған ешқандай күмәнім жоқ.